Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, студияда Шерхан Жамбулұлы және суырды аудармашы Самал Нұрым. Әуелі аңдатпа. Бірінші рет, бірінші маусымда бүгін ел мектептерінде соңғы қоңырау сыңғырлады. Соңғы қоңырауға оқушылар неге түгел қатыспады? Қатерлі ісікке шалдыққан балалар көбейіп барады. Еліміздегі емдеу мекемелерінде орын жетпей жатыр. Медициналық жабдықтар да әбден ескірген. Педиатрия орталығының ғимаратына қосымша ғимарат салу керек. Кем дегенде ол 200 төсек болу керек. Елімізде электр энергиясы қымбаттады. Кей өңірде баға екі есе өскен. Тарифтің өсуі жылу мәселесін шеше ме? Бүгіннен бастап Алакөлге пойыз немесе автобуспен баруға болады. Демалыс орындары шомылу маусымына дайындалып, жағаны бекітіп жатыр. Енді мына ауылды мына жағынан бастаса екен дейміз, 16-20 үйлі кеткелі тұр. Енді рет-ретмен Алматыда балалар мерекесіне орай оқушылардың инновациялық шығармашылық орталығы ашылды. Қосымша білім беру мекемесін президент Қасым-Жомарт Тоқаев аралап көріп, жеткіншектерді мейраммен құттықтады. Әрі қаланың қоғамдық көлік жүйесімен танысып, осы саланы одан әрі реформалауда тапсырды. Алматыдан әріптесім Досжан Маратұлы тарқатып айтады. Наурызбай Алматыдағы үлкен аудандардың бірі. Бұрын мұнда балаларға қосымша білім беретін жөнді мекеме жоқ еді. Түрлі үйірмелерге бару үшін ұл-қыздар енді алысқа қатынамайды. Бүгін оқушылардың инновациялық шығармашылық орталығы ашылды. Бұл оқушылар үшін балалар мерекесінде ерекше тарту болған анық. Оның үстіне орталықта президенттің өзі келіп ашып берді. Мұнда ата айтып тұрғандай, инновациялық бағытта түрлі үйірмелерге қатысып, шығармашылықпен айналысуға барлық жағдай жасалған. Мәселен, мына бөлмеде қыз жігіттер жел станциясын жасауды үйреніп жатыр. Жаңартылатын энергия көздерін біз осы зертханада зерттейміз. Жалпы бізде жел турбиналары, сонымен қатар күн батареяларын компьютердегі 3D модельдер мен нұсқаулықтарға қарай отырып құрастырамыз. Жаңартылатын энергия деген шын мәнінде өте өзекті мәселе. Бұл мәселемен айналысу керек. Үкімет бәріміз бұл мәселеге назар аударамыз. Сондықтан бұл мәселенің болашағы жарқын деп айтуға болады. Сол баршаңызға табыс тілеймін. Ал бұл болашақта Илон Маск секілді болуды армандайтындардың үйірмесі. Оқушылар мұнда авиамодельдеумен айналысады, бағдарламалауды үйреніп, дрондарды жасайды. Мысалға үшін біздің оқушымыз Ануар өзінің алғашқы 3D моделін жасады. Бақыласақ болады, бұл бізде ракета. Біздің халқымыздың, мемлекетіміздің болашағы жастардың қолында ғой. Сондықтан баршаңызға үміт артамыз. Рахмет. Орталықта оқушыларды шығармашылыққа баулып, экологиялық, ботаникалық дүниетанымын кеңейтіп, болашақ мамандығын таңдауына бағыт-бағдар беретін түрлі клубтар жұмыс істейді. Бұдан бөлек психолог, дефектолог, логопед кабинеттері, 300 орындық көрермен залы, медиа көрме, интерактивті ойын және коворкинг алаңдары бар. Оларды аралап көру кезінде президент балалардың дарынын, қабілетін арттыру үшін осындай орталықтар қажет екенін атап өтті. Сондықтан 2025 жылға дейін қалада осындай тағы бірнеше орталық салынбақ. Мы видим город как на латуни. Вот это все маршруты. Ал бұл қаладағы автобустарды диспетчерлік басқару орталығы. Мұнда президентке қоғамдық көлік жүйесі таныстырылып, жолаушылар тасымалы мәселелерінің қалай шешіліп жатқаны баяндалды. Холдинг басшысының айтуынша, электронды төлем жүйесі енгізілгелі көлеңкелі ақша айналымы 3 еседе азайған. Түсім 10 миллиард теңгеден 27-ге жеткен. Десе де салада қордыланған проблемалар әлі де жетерлік. Сондықтан мемлекет басшысы қоғамдық көлік жүйесін реформалауды жалғастыру керек деді. Яғни автобустарды жаңарту, бағыт-бағдарлардың тиімділігін арттыру секілді жұмыстар назардан тыс қалмауы керек. Өйткені 2 миллиондай тұрғыны бар шаһар үшін мұның маңызы зор. Досжан Маратұлы, Дәулетбек Абдрахманов, Қуаныш Қалымұлы, Президент Телерадио кешенінің көмегімен, ұлттық арна, Алматы. Мемлекет басшысы бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күнімен құттықтады. Президент өз сөзінде бала бауыр етіміз, олар еліміздің ертеңі. Мемлекет өскелең ұрпақтың білімді әрі жан-жақты болып өсу үшін барлық жағдайды жасайды. Балаларымыздың болашағы баянды болсын деп жазды.
Сонымен қатар мемлекет басшысы бала құқықтары жөніндегі уәкіл Аружан Сайынды қабылдады. Кездесу барысында балалардың қорғалуына, сондай-ақ зорлық-зомбылыққа қатысты өзекті мәселелер талқыланды. Балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, шараларын күшейту, қатыгездік жасау деректеріне дер кезінде мән беру, суицидке итермелейтін әрекеттердің алдын алу маңызды. Қасым-Жомарт Тоқаев уәкілге осы мәселелер бойынша бірқатар тапсырма берді. Ал балалар бүгін Ақордаға барды. Мерекеге орай әр өңірден келген 70-ке жуық оқушы президент сарайын аралап көрді. Арасында халықаралық және республикалық олимпиада жеңімпаздары, оқу озаттары бар. Олар салтанатты холл мен ресми қабылдаулар өткізуге арналған салтанат залын, түрлі жиындар өтетін шығыс, мрамор, алтын, доғал және басқа да келіссөз залдарын тамашалап кітапхананы аралады. Бұдан бөлек еліміздің бас ғимараты туралы қызықты деректермен танысты. Шақырылғандар арасында президент Қасым-Жомарт Тоқаевқа Ақорданы аралап көргісі келетінін айтып хат жазған елордалық Асылтас Саяділ де бар. Қасым Жомарт Кемелұлына көп-көп рахмет. Маған бүгінгі экскурсия ұнады. Ол шақырған үшін рахмет. Сыйлықтары ұнады. Өскенде президенттің көмекшісі болған келеді. Елімізде қатерлі ісіктен көз жұматын балалар азаймай тұр. Ал онкологиялық емдеу орталықтарында орын жоқ. 130 балаға арналған клиникада 150-ден астам науқас жатыр. Мәселені депутат Ақмарал Әлназарова сенатта көтерді. Оның сөзінше қауіпті дертке шалдыққан балаларды халықаралық стандартқа сай емдеуге бар мүмкіндік жасалған. Дәрі-дәрмек жеткілікті, алайда осы дертке шалдыққандарды емдейтін екі орталықтың бірінің әбден тозығы жеткен. Түрлі қондырғылар 25 жылдан бері ауыстырылмаған. Депутат жаңа орталық ашу қажет дейді. Себебі ауыр дертпен күресіп жүрген бүлдіршіндер саны 5000-ға жуықтаған. Жыл сайын 600-дей науқас бала тіркеледі. Қатерлі ісіктерменен ауыратын балдардың ішінен 40 баладай шетелге жіберу үшін 800 миллион теңгедей қаражат қарастырылып отыр. Енді ол өте үлкен қаражат, ол қаражат шетелге кетіп жатыр. Ең бастысы бізге біріншіден мына қазір жұмыс жасап жатқан медициналық педиатрия орталығының ғимаратына қосымша ғимарат салу керек. Кем дегенде ол 200 төсек болу керек. Бүгін балаларды қорғау күнімен қатар барлық мектептерде соңғы қоңырау салтанатты шарасы өтті. Ел бойынша 3 миллион 700 мыңдай түлек оқу жылын аяқтады. Оның 172 мыңы жас түлек. Алтын белгіге үміткерлер саны 6800, ал 9-шы сыныпты 288 мыңнан астам оқушы аяқтады. Айта кетейік, биыл алғаш рет сабақ 31 мамырда аяқталып отыр. Оқу ағарту министрі келесі оқу жылының ұзақтығына қатысты шешім бір ай ішінде белгілі болатынын айтты. Жаңадан жүйе қосылған бері үлкен жұмысшы тобы жұмыс істеп жатыр. Бұл кеше ғана құрылған топ емес. Жүйенің қаншалықты тиімділігі, оның балаларға ыңғайлығы жағынан қазір үлкен зерттеулер жүргізіліп отыр. Сол жұмысшы тобы өзінің жұмысын аяқтап, қорытынды шешімін шығарған кезде мен сол сарапшы топтың ойына байланысты, солардың шешіміне байланысты өзімнің пікірімді білдіретін боламын. Атырауда 10 көлікпен кортеж жасап жолға шыққан түлектер апатқа ұшырап бір оқушы ауруханаға түсті. Тағы бір жүргізуші дәрігерлер бақылауында. Оқиға қала іргесіндегі Қызыл Балық ауылында болды. Автокөліктерде отырған 20 жасөспірім полиция басқармасына жеткізіліп ата-аналары шақыртылды. Ал Қостанай облысында бүгін 1700-ге жуық ауыл баласы мектеп бітірді. Шалғайдағы 3 елді мекенде 11-ші сыныпты бір оқушыдан ғана тәмамдап шыққан. Жалпы облыста 121 түлек алтын белгіге, 251 түлек үздік аттестатқа үміткер. Ауылдағы соңғы қоңырау салтанатына қатысып айтқан тілшіміз Дәуренбек Әбдібектің репортажы. Алтындала ауылындағы мектептің тарихы 1949 жылдан басталады. Сол жылы жергілікті педагог Қадыр Кәрімұлы білім ошағының іргетасын қалаған. Ал мына қазіргі ғимарат 1964 жылы салыныпты. Ауылдың алғашқы ұстазы Қадыр Кәрімұлының атында. Мақсаттарына жете беріңдер. Бүгін оқушы ретінде ұстаздардың тәлімін соңғы рет тыңдап отырған түлектердің көңілінде қимастық бар. Сәлден соң соңғы қоңырау соғылады. Қадыр Кәрімұлы атындағы мектепте 150 оқушы болса, соның үшеуі биыл алтын ұяларынан түлеп ұшады. 11-ші сыныпта небәрі 3 жеткіншектің аяқтауы білім ошағы тарихындағы бірінші жағдай.
Оған дейін 2020 жылы 5 түлек бітірген болатын. Бірнеше оқушы 9 сыныптан кейін мектеп қабырғасынан аттап колледждерге кетті. Себебі бұл оқушылардың өздеріне тиімді деп ойлаймыз. Өйткені жаңағы ұлттық бірыңғай тестілеу қиындық тудырады шамасы. Тойбек Алинур Кенжеұлы марапатталады. Мектепте 10 оқу озаты 30-тан астам екпінді бар. Салтанатты жиында оларға арнайы марапат грамоталары тапсырылды. Ал мектеп бітіріп жатқан 3 оқушының екеуі екпінді. Түлектердің алдында енді таңдаған мамандықтары бойынша жоғары оқу орнына түсу межесі тұр. Мен негізінде дәрігерлікке түскім келеді. Бала кезімнен армандадым. 7-ші кластан бері уже таңдап қойғанмын. Облыста биыл барлығы 4066 бала 11-ші сыныпты тәмамдады. Оның 1677-сі ауыл балалары. Ал Алтындала ауылында 9-ші сыныптағы 14 оқушының 9-ы мектеппен қоштасты. Яғни 11-ші сыныптың 3 түлегімен бірге олар үшін де бүгін соңғы қоңырау соғылды. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай облысы. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов оқушыларды соңғы қоңыраумен құттықтады. Ақмола облысы Қабанбай ауылына барған ол биыл салынатын 400 мектептің бірі осы ауылда бой көтеретінін атап өтті. Жаңа мектеп 1-2 жылда пайдалануға берілуі тиіс. Мәжіліс төрағасымен бірге оқушыларды құттықтауға депутат Айна Мысырәлімова мен осы мектептің түлегі Динара Наумова да келді. Ерлан Қошанов облыстағы ірі ауыл шаруашылығы тауар өндірушілермен де кездесіп, шаруа қожалықтарын аралады. Бүгінгі күнде сіздерге мемлекет тарапынан барлық қамқорлық жасалып жатыр, барлық мүмкіндіктер бар. Мемлекет басшысының тапсырмасымен Қазақстан бойынша 400 жайлы мектеп салынбақшы, сондай ұлттық жоба қазір қолға алынды. Сол 400 мектептің бірі осы Қабанбай ауылында салынатын болады. 1-2 жылдан кейін жаңа жайлы мектепте ең жоғарғы стандарттарға сай мектепте білімдеріңізді жалғастыратын боласыздар. Хабарын жалғастырамыз. Әрі қарай көретіндеріміз. Талғар ауданына қарасты Бесағаш ауылдық округінде 10-нан астам көп қабатты тұрғын үйдің халқы 10 жылдан астам уақыт бойы ауыз суға жармай отыр. Оларда тіршілік нәрімен қамтып келген жеке компания осыдан бірнеше жыл бұрын өздерін банкрот деп жариялаған. Түйткілдің түйіні қалай шешілмек? Мәселенің мән-жайын мен Нұрсұлтан Тілектес анықтадым. Бүгіннен бастап Алакөлге пойыз немесе автобуспен баруға болады. Демалыс орындары шомылу маусымына дайындалып, жағаны бекітіп жатыр. Енді мына ауылдың мына жағынан бастаса екен дейміз, 16-20 үйлі кеткелі тұр. Ақтөбеде бөбелер еңбектеуден жарысты. Жарысын балақай, келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Қоларба шеруінде кімдер жеңіске жетті? Бүгіннен бастап электр қуаты үшін жаңа тариф енгізілді. Кей өңірлерде ол 17%-ға дейін қымбаттаған. Энергия өндіруші компаниялар жабдықтардың тозуы мен шығындардың көбеюіне байланысты бағаны өсіруді сұраған. Шығыстағы Риддер қаласында тариф 13 теңгеден 18 теңгеге дейін өсті. Ал Екібастұзда 8 теңгеден 11 теңгеге қымбаттады. Алматыда қуат 3 теңгеге дейін қымбаттаған. Бұған дейін қала жұрты 11 теңгеден төлесе, енді 14 теңгеден есептеледі. Ал Қарағандыда тариф 9 теңгеден 12 теңгеге өсті. Маңғыстаулықтар 14 теңге төлесе, енді 18 теңге төлейді. Ең қымбат тариф Семейде, мұнда 8 теңгеден 19 теңгеге бірақ көтерілген. Өткен қыста бірқатар өңірдің халқы бүрсеңдеумен өткізді. Әсіресе Риддер, Екібастұз қалалары жылусыз қалып қайта-қайта төтенше жағдай жарияланғаны есті. Жалпы тарифті көтеру жылу мәселесін түпкілікті шеше ме? Осы сұрақты аталған шаһар тұрғындарына қойған едік. Риддердің халқы қыс бойы зардап шегіп шықты. Осы жылу құбырының жөнделмегенінен жиналған ақша тарифтен міндетті түрде осындай іс шараға жұмсалу керек. Тариф бүгінгі дейін 3 есе өсті. Қандай біз пайда көрдік? Қандай өзгеріс болды? Ешқандай өзгеріс болған жоқ, авария болды. Семейде ең аз зарплата. Біз 50-60 мың теңге минималка аламыз. Жұмыс жоқ көп жерде. Ал еще отопление ананы мынаны көбейтеміз деп отыр. Дұрыс емес қой негізі.
Ал Алматы облысының Бесағаш ауылында көп қабатты тұрғын үйлердің халқы ауыз суға жармай отыр. Тіршілік нәрі күніне екі ағырат беріледі. Үлгермегендер ағайын туысымен дүкен жағалап кетеді. Маңайдағы жер үйлер де судан таршылық көріп отыр. Өйткені 14 мың тұрғынға бір ғана резервуар қаралған. Ал суға жауапты компания қарызға 5-есінен батқан. Күні бойы болмайды, таңертең 2 сағат, кешке жақын 2 сағатқа береді. Бес баланың анасы Гүлмира Әлімжанова тіршілік нәрінің жетіспеушілігі өмірімізді қиындатып отыр дейді. Күнделікті бірін балабақшаға дайындап, екіншісін мектепке аттандыратын көп балалана судың зардабы жанға әбден батқанын айтады. Міне, ыдыстарым бәрі тұр жуымай. Осындай баклажкаларға құйып аламыз да, ыдыс жуамыз. Осындай баклажкаларға құйып алып, туалетке барамыз. Көршілес орналасқан көпқабатты үйлердегі тұрғындардың да көрген күні осы. Бірнеше рет мәселені көтергенімен еш нәтиже жоқ. Не кір жуамаймыз, не тамақ істеймейміз. 4 жыл болды тұрғанына 4 жыл. Күнде әні-міні. Штенке жылжып жатқан жоқ. Мұны кісі айтып жатыр, 15 жыл болды. 15 жылдың арасында сол су, сол проблема. Мәселеден жергілікті құзырлы органдар хабардар, бірақ ештеңе істей алмай отыр. Бесағаш ауылының тең жартысын сумен қамтитын жеке компания тіршілік нәрін Құлжа күре жолының бойындағы магистральды құбырдан тартады. Ол құбыр 55 жылдан бері жаңартылмаған, әрі диаметрі кішкентай. Сондай-ақ құбырға заңсыз қосылғандар көп. Сондықтан резервуарға жиналатын судың мөлшері тым аз. Бұл Бесағаш ауылындағы негізгі екі резервуардың біреуі. Сыйымдылығы 1800 текше метр. Бірақ ешқашан лық толған емес. Өйткені мұндағы тіршілік нәрін 14 мыңнан астам адам тұтынады. Тиісінше үнемі су жетіспейді. Тұрғындар қолдан құдық қазайын десе, ішуге жарамды тіршілік көзі 280 метр тереңдікте жатыр. Ауылды сумен қамтамасыз етіп отырған Тасқұм су серіктестігінің басшылары құбырды алмастыруға қаржы жоқ дейді. Компанияның қазір Алматы су мекемесіне 100 миллион теңгеге жуық берешегі бар. Соңғы 3 жылда 300-ден астам судың жарылуын авария дейміз ғой, соны жөндеп келе жатырмыз. Қазіргі таңда да 10 шақты авариямыз бар. 2,5 мың абонентіміз бар. Жиналатын сомамыз сол тек қана коммуналдық шығындар мен жұмысшылардың зарплатасына ғана жетіп отыр. Компания осыдан бірнеше жыл бұрын өзін банкрот деп жариялау бойынша сотқа арыз жолдаған, бірақ ол талабы қанағаттандырылмады. Бесағаш ауылдық округінің әкімі мәселені шешудің жолын таптық, тіпті жобасында әзірлеп қойдық дейді. 19 жылы проект жасаған Бесағаш водосына бірден юк деген экспертизаға өтемей құлақ қалған. Неге десе насосныйларда госакт болмаған. Сол екі насосын госактымен жасатын болды. Қазір қолмен полный документпен подавать етіп қойдық. Бір аптаның ішінде бір шешім келеді. Яғни Бесағаштағы резервуарға Құлжа магистралінен жаңа құбыр тартылмақ. Егер жоба мемлекеттік сараптамадан өтсе, биыл қаражат бөлініп, күзге таман құбыр салу жұмыстары басталмақ. Су құбыры ауданның балансына беріледі. Келер жылдың аяғына қарай су тапшылығы толығымен жойылады дейді әкім. Нұрсұлтан Тілектес, Бауыржан Сәлмеке, ұлттық арна, Алматы облысы. Ал елордада су тапшылығы тамыз айында толықтай шешіледі. Ал үшінші су сорғы станциясы бүгіннен бастап кезең-кезеңмен пайдалануға беріледі. Астана әкімі Жеңіс Қасымбек Инстаграм парақшасында осылай деп жазды. Кейбір тұрғын үй кешендерінде қиындықтар туындады. Қазір станцияны іске қосып, әрі жөндеу жұмыстарын жүргізіп, жүйені тексереміз. Содан кейін күніне 35 мың текше метр су береміз, деді қала әкімі. Бүгіннен бастап Алакөлге дейін қатынайтын пойыз жолға шықты. 342 орынға лайықталған 15 вагон туристер үшін өте қолайлы, дейді мамандар. Пойыз күнара жүреді. Қазір Алакөлде шомылу маусымына дайындық қыза түскен, демалушылар үшін жағдай жасалғанмен көлдің асау толқындары жағаны шайып, ел мекендерге қауіп төндіріп тұр. Осы жерде су құбыры кетіп қалды. Енді су жоқ үйімізде. Светіміз міне бұлдағылай. Көктім ауылының тұрғыны Гүлбаршын Бибішева 40 жылда 200 метр жер су астында қалған дейді. Былтыр Алакөлдің асау толқындары жағаны 3-4 метр шайып, үйінің қоршауында алып кеткен. Осылай жалғаса берсе, енді бірер жылда тағы бірнеше үй құлайтынын айтады. Жылда айтып кетеді, жасаймыз деп жасалмайды. Мына жақтан бастап еді, тоқтап қалды ғой. Енді мына ауылдың мына жағынан бастаса екен дейміз, 16-20 үйлі кеткелі тұр. Ақши ауылында да осындай жағдай. Жағалауға жақын орналасқан бірнеше демалыс орындары қауіпті аймақта тұр. Былтырғана осы жерде демалушылардың көлге түсетін арнайы баспалдағы болған. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бір қыста толқын 3-4 метр жағажайды орып тастаған. Егер бұлай жалғаса берсе, келер жылы ар жағындағы тұрған демалыс орындарына да қауіп төнеді. Жағалауды бекіту жұмыстары 2020 жылы басталды. Мемлекеттен 6 миллиард теңгеге жуық қаржы да қарастырылды. Мердігер мекеме 1,5 миллиард теңгеге жалпы жұмыстың тек 10% ғана орындаған. Онда да екі елді мекенде тиіп қашып, әр жерінен бастап, тастап кеткен.
Қазір тапсырыс берушілер құрылыс компаниясымен соттасып жатыр. Жұмысты қайта жандандыру үшін қаржыны қайтарып қайтадан есеп-қисап жасау керек. Қазір жобаны түзету жұмыстары жобалаушы ұйыммен жасалып жатыр өз қаражат есебінен. Ол енді бір осы 42 демекен айында сол кезде жоба бітсе, әрі қарай тапсырыс беріп, жылдың аяғына дейін қайтадан бастау керек боламыз. Болмаса келесі жылдан бастап. Демек жағаны бекіту жұмыстарының биыл жандануда екі талай. Ал осы шомылу маусымында Алакөлге демалуға 1,5 миллион адам келеді деп күтілуде. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы. Бүгінгі балалар мерекесін ақтөбеліктер ерекше тойлады. Орталық саябақта бір жасқа толмаған бөбектер еңбектеуден сайысқа түсті. Одан үлкендері үш аяқты велосипедпен жарысты. Ал әр түрлі тақырыпта безендірілген қол арбалар шеруі мерекенің көркін ашты. Еңбектеу сайысына 70 бала қатысты. Оларды қолдауға ата-аналары мен ата-әжелері келген. Балаларының мәреге бірінші келуі үшін оларда барын салды. Бірі ойыншықпен шақырса, енді бірі тіпті бөбектерін су құйылған ыдыспен алдап еңбектетуге тырысты. Өзім атасы деген Өмірбай спортта жүрген адам. Қазақстан еңбек сіңірген жаттықтырушым. Дзюдо күресінен самбо. Енді болашақта немеремде сол спортқа осы жасынан бастап қатысып, болашақта деген баламыз деген сол үлкен азамат болсын немереміз. 2 3 марш. Үш аяқты велосипед мінген балалар тіпті белсенді. Көбі осы сайысқа арнайы дайындалып келген. Ал қоларбалар шеруіне қатысушылар бүкіл отбасыларымен дайындалғандарын айтады. Басқалардан асып түсу үшін қиялдарына барынша ерік берген. Біздің ол өзіміздің ұлттық аспабымыз болғандықтан осы келешекте балдар үйрен біліп жүрсін, өзіміздің ұлттық аспаптың қандай жаңағы дәрежесінің барын түсінсін, балдар сол өзіміздің домбыраға бейім болсын деген ниетте осы қол арбамызды домбыра кейпінде жасап келдік. Бүгінгі шараға қатысқан бірде бір бала сыйлықсыз қалған жоқ, ал жеңімпаздарға арнайы жүлделер табысталды. Шара орталық алаңда өнерлі балалардың қатысуымен өткен мерекелік концертке ұласты. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе. Ерекше өнерімен еліміздің атын шығарып жүрген балалар да жетерлік. Жас болса да қазірдің өзінде өз жолын тауып үлгерген. Олардың арасында ұлттық арнада көрсетілетін Қазақстан дауысы балалар музыкалық жобасының қатысушылары да бар. Ақтөбелік 14 жастағы Жанерке Абдрахманова халықаралық байқауларда да топ жарып жүр. Балалар Евровидениесінің жартылай финалисі. Бірнеше рет Славян базары байқауына қатысып, финалына дейін жеткен. Шоу Мир және Голден Пальм халықаралық байқауының жеңімпазы. Жанерке ұлттық арнадағы Қазақстан дауысы балалар мегажобасындағы көрсеткен өнері тек тәлімгерлерді ғана емес, көрермендерді де таң қалдырды. Болашақта әншілермен ән жазу, осы Forever авторы Хамит ағаймен авторға өлең жазғым келеді. Мархаба апаймен, Бейбіт Оралмен вот осы ән жазып баставатырмыз. Арманым әнші болу, әлемді бағындыру, жетістіктерге жету. Қазақстан дауысы балалар музыкалық жобасында бағы жанғандардың бірі алматылық Нұрбек Серікболұлы. Жас талант бірінші кезеңнен сүрінбей өтті. Бес жасынан бастап ән шырқайтын Нұрбек түрлі республикалық халықаралық байқауларға қатысқан. Өзінің ерекше табиғи дауысымен таң қалдырып, Грузия, Түркияда өткен додалардан жүлделі оралған. Мен әнді жүрекпен сезініп, жүрекпен орындаймын. Сол үшін тыңдарманның жүрегін жаулаймын, дейді жас өнерпаз. Сен Қазақстан дауысына қатысқан бала емессің бе деп суретке түседі. Саған өзің кәдімгі мәзі қаласың. Қазақстан дауысына қатысқаннан бері өзім көп достар таптым десем де болады. Өзім апайларға кәдімгі
бауыр бас қалдым. Бірінші ұлттық Қазақстанда осын жеңіп шығу. Өзімнің авторлыған шығарсам ба деген ойым бар. Қазақстанның талантты балаларын қолдау әр қашан маңызды. Бұл ретте ұлттық арна Қазақстан дауысы балалар жобасын осымен екінші мәрте ұйымдастырып отыр. Айтпақшы, осы сенбі күні жобаның жекпе-жек кезеңі басталады. Асылбек Таниар, Жазира Оразқызы, Жақсыбек Кемал, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Астанада боччадан республикалық чемпионаттың ашылу салтанаты өтті. 4 күнге созылатын жарыс екінші рет ұйымдастырылып отыр. Оған 15 облыстан 50-ге жуық спортшы қатысады. Мүмкіндігі шектеулі жандардың додасында үздік шыққандар ұлттық құрамаға кіреді. Халықаралық жарыстарға қатысуға да мүмкіндік алады. Бочча тірек қозғалыс аппаратының ақауы бар балалар мен ересектердің өзін-өзі жетілдіруіне мүмкіндік беретін параолимпиадалық спорт түрі. Шараны сенат төрағасы Қазақстан бочча федерациясының президенті Мәулен Әшімбаев ашып, спортшыларға сәттілік тіледі. Бүгін шынайы спорттың мерекесі, спорттың мейрамы деп ауыз толтырып айта аламыз. Қазақстанда біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасымен мүмкіндігі шектеулі азаматтарды, ерекше сұранысы бар балаларды қорғау үшін, қолдау үшін. Қадірлі көрермен, бүгіндік айтарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Әрі қарай ауа райы болжамы. Армысыздар, студияда Мөлдір Әбдірейм, 2-ші маусым жұмаға арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Солтүстікте күн ала бұлтты, Петропавл, Қостанай, Көкшетауда түнде 19 градус жылы, күндіз 35-36 градус ыстық болады. Павлодарда сынапағанасы күндіз плюс 33, түнде 12 градус жылыны көрсетеді. Орталықта күн ашық, Қарағанды күндіз 29, түнде 14, Жезқазғанда күндіз 35, түнде 13 градус нөлден жоғары болады. Шығыста жауын шашынсыз, Семей мен Өскеменде ауа температурасы түнде 7-9 градус аралығында, күндіз 27 градусқа дейін көтеріледі. Батыста күн құбылмалы, Оралда күн күркіреп жауын жауады, күндіз плюс 28, түнде плюс 19, Атырау мен Ақтөбеде көшпелі бұлт шығады, Атырауда күндіз 31, түнде 24, Ақтөбеде күндіз 35, түнде 21 градус нөлден жоғары. Алақтауда күн ашық, күндіз 24, түнде 16 градус жылыны көрсетеді. Оңтүстікте де күн ашық, кей жерлерде көшпелі бұлт шығады. Талдықорған мен Қонаевта күндіз плюс 29, түнде Талдықорғанда 8, Қонаевта 14 градус жылы. Ауа температурасы Қызылордада күндіз 38 градус ыстықты, түнде 23 градус жылыны көрсетеді. Түркістанда күндіз плюс 36, түнде плюс 21, Таразда күндіз 30, түнде 12 градус нөлден жоғары. Мегаполистерге келсек, Шымкентте сынапағанасы түнде 21, күндіз 34 градусқа дейін көтеріледі. Алматыда күндіз 28, түнде 14 градус жылы болады. Астанада күн ала бұлтты, термометр бағаны күндіз 33 градус ыстықта, түнде 18 градус жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.